112-ci эсепке карасак, балыкчылар барлыгы 324 балык авлады. Ондагы алабуга шортандан 3 эсе артык, бирок табан балыктан 17-ге кем. Сазан табан балыктан 2 эсе артык дейди. Балыкчылар нече шортан авлады, нече сазан авлады дейди. Сонун биз биринчи жазабыз. Барлыгы 324. Шортанды x'ке тең деп алабыз. Энди бул жерде айтады, алабуга шортандан 3 эсе артык дейди. Демек алабуга 3x'ке тең. Себеби шортандан 3 эсе артык. Бирок табан балыктан 17-ге кем дейди. Демек табан балыктын саны, бизде 3x кошулган 17. Себеби 17-ге артык деп тур. Энди сазан табан балыктан 2 эсе артык дейди. Ал энди сазан бизде табан балыктан 2 эсе артык. Табан балыгыбыз бизде 3x кошулган 17-ге тең эди. Демек бул 2 көбөйтүлгөн жакшанын ичинде 3x кошулган 17. Сонда 2 эсе артык болот. Энди ошол жерден табуубуз керек бизде сазан жана шортан балыктардын санын, яны x тең болот суроо белгиси. 2 көбөйтүлгөн 3x кошулган 17 тең болот суроо белгиси. Энди эсептейик. Биздеги ошол балыктардын баарлыгынын санын кошатын болсок, 324 чыгуу керек. Ол чыгуу үчүн биз булай жазабыз. Сонун биринчи шортан балыктардын санын x'ти алабыз. Оган кошабыз 3x'ти. Яны алабагалардын санын 3x'ти. Сонда оган кошабыз 3x'ти, одан кийин табан балыктын санын кошабыз. Оган кошабыз 3x кошулган 17'ни. Энди оган кошабыз сазан балыктын санын. Ошол кезде баарлыгы тең болуу керек 324'ке. Энди мындагы x'тердин санын кошуп чыгайык. Бизде 1x бар жана 3x, 3x жана мындагы жакшаны ашайык алдым мен. Сонун жакшаны ашабыз, бирок жакшаны ашпастан мурун бизге оңой болуу үчүн мындагы x'терди кошуп алайык. 3x кошулган 3x бизге 6x береди. Жана оган кошулган тагы 1x муну менен 7x болот. 7x кошулган 17 болот. Жана жакшаны, яны мындагы 2 көбөйтүлгөн жакшанын ичинде 3x кошулган 17 болот болсо, муну жакшаны ашадын болсок бизде 6x кошулган 34 болот. Осунун баарлыгы тең болуу керек 324'ке. 7x'ке 6x'ti кошабыз. 7x'ке 6x'ti кошатын болсок 13x болот. Ал мындагы 17'ге 34'ти кошатын болсок 51 болот. Осу менен ол тең болуу керек 324'ке. Энди биз 51'де теңдиктин келеси бетине өткөзөйүк. Яны теңөө келеси бетине бул азайтуу болуп барады. Мында таңбасы кошуу болсо, келеси бетте бул азайтуу болуп барады. Яны булай 13x тең болот 324 азайтылган 51. Сонда 324'ден 51'ді азайтамыз. 13x тең болады. Енді біздегі 13x тең болады 273'ке. Енді x'ті табу үшін теңдіктің келесі бетіне 13 мысалы мұнда көбейту болып тұрады болса арасы теңдіктің келесіне барған кезде бөлі болып барады. Сонымен жазамыз. X тең болады 273 бөлінген 13. 273'ті 13'ке бөлсек бізде 21 шығады. Демек біздегі шортан балықтардың саны 21'ге тең. Бір жауапты таптық. Енді бізге табу керек сазан балықтың саны. Сазан балықтың саны бізде мынаған тең еді. 2 көбейтілген 3x қосылған 17'ге. Бізде мінекей бір жауапты таптық. X тең болады 21'ге. Бұл шортан балықтың саны. Енді бізге сазанды табу керек. Яғни мұндағы x'теге 21 деген мәнді. 21 деген мәнді алып келіп, 3x'теге x'тің мәнінің орнына қоямыз. Жақшаның ішінде 3 көбейтілген 21. Оған қосамыз 17 не болады. Сонда 3-ті алымен 21-ге көбейтеміз. Яғни 2 көбейтілген жақшаның ішінде 3-ті 21-ге көбейтетін болсақ 63 болады. 63-ге қосамыз 17 не. 80 болады. Яғни 2-ні көбейтеміз 80-ге. 2-ні 80-ге көбейтсек бізде 160 болады. Яғни сазандардың саны бізде 160-ға тең, ал шортанның саны 21-ге. Жауабы 21 шортан, ал 160 сазан бар. Ал енді 113-ші есепке назар аударайық. Ол жерде әкесінің жасы, ол жерде әкесі неше жаста болса, баласы сонша ай дейді. Екеуінің жастарының қосындысы 39 жыл. Баласы неше жаста дейді. Сонымен әкесі дейік мұнда. Ал мұнда баласы дейік. Соны баласы және әкесі. Әкесі қанша жаста болса, баласы сонша ай. Бұл жерде мынадай теңдеу құрамыз. Сонымен
Әкесінің жасын x кетеңіне оламыз. Ал баласы да дәл сондай x ай туғандығын. Демек баласына дәл сондай x ай толған. Бірақ бір жылда 12 ай бар екенін білеміз. Демек бізде баласы қанша ай толғанын білетін болсақ, біз оны 12-ге бөлсек, оның қанша жаста екені белгілі болады. Сонда осы біздегі x-ті қосамыз, x бөлінген 12-ге тең болу керек 39-ға. Себебі екеуінің жастарының қосындысы бізде тең болады екен 39-ға. Мінекей теңдеуді құрып алдық, ары қарай шығарайық. X-ті бөлеміз 12-ге дегенде біз бөлшек түрінде жазайық. 12-ден 1 көбейтілген x-ке. Бұл жерде белгілі біздегі x-тің алдында 1 бар екені. Сонымен тең болады 39-ға дейміз. Мұндағы 1 x қосылған 12-ден 1 x-ті қосамыз. Екеуін қосатын болсақ бізде 1 бүтін 12-ден 1 x болады. Ол тең болады 39-ға. Ал 1 бүтін 12-ден 1-ді біз жай санға айналдырайық. Сонда 12-ден 13 болады. Осыны көбейтеміз, x-ке тең болу керек 39-ға. Ал енді ары қарай жазамыз. Бізде теңдіктің екі жағында 12-ге көбейтейік. Теңдіктің екі жағында 12-ге көбейтеміз. Яғни мына теңдіктің жағын 12-ге көбейтеміз. Және 39 тұрған жақты да 12-ге көбейтеміз. Бізде теңдіктің мына жағын 12-ге көбейткен кезде, мұндағы 12 мен мұндағы 12 қысқарып кетеді. Сонда 13x тең болады 39 көбейтілген 12 болады. Енді 39-ды біз 12-ге көбейтсек, әлбетте 468-ге. Енді теңдіктің екі жағында бөлеміз 13-ке. Сонда теңдіктің екі жағында 13-ке бөлетін болсақ, мына жерде 13-ке бөлеміз. 13 пенен 13 қысқарып кетеді. Теңдіктің екі жағында 13-ке бөлеміз. Сонда 468-ді бөлеміз 13-ке қалады. Сонда бізде қалатын сандар саны x тең болады 468 бөлінген 13. 468-ді бөлеміз 13-ке тең болады 36-ға. Мінекей бізде x тең болады 36-ға. Ал басында біз айтқан едік, әкесінің жасы x-ке тең дедік. Демек x тең болады 36-ға. Әкесі 36 жаста. Ал баласы болса x ай толған. Демек баласына x ай толған болса, x-іміз бізде 36-ға тең болатын болса, 36-ны бөлеміз 12-ге. Сонда баланың жасы шығады. 36-ны 12-ге бөлетін болсақ, бізде 3 шығады. Демек баласы 3 жаста деген сөз. Демек біз жауабын таптық. Әкесі 36 жаста, баласы 3 жаста. Жауабы 36 жас және 3 жас.